мен негізі бір нәрсеге оқталсам, түбіне жетпей қоймайтын бір қырсық мінезім бар. Мені кейде жұрт айтады, сен тас жүрексің деп. Ол күн мен таспен жұмыс істеймін, таспен ойымды шығарамын. Сонан кейін мен осында көңілім тас болып қалған шығар, кім біледі. Өз ойымдағын жасаймын, ешкімді тыңдамаймын, өз дегеніммен жүремін. Мұның несі жаман? Ал енді басқаға еріп, біреуді тыңдап мысалы, онда менің сонда өз дегеніммен, ішіммен жете алмаймын ғой, сол кісінің ойымен кетіп қаламын ғой. Онда мен тіпті жоғалып кетуім мүмкін. Мен өз жолым, өз ізім болу керек. Кейде маған мондалар айтады, сурет салуға болмайды. Мен сөзді былай деп айттым. Бізді Алла бізді балықшыдан жаратты ғой, топырақтан бізді. Ал Алланың мықтылығы, ол бізге жан берді. Ал мен Алланың ісін мен қайталап отырмын ғой, мен адам жасап отырмын топырақтан, бірақ мен жан бере алмаймын. Мынаны біреу маған жаса деп ешкім бұны тапсырыс берген жоқ. Мұнысы Алладан келген шығар деп ойлаймын енді. Ал бұны жасамаса мен тыным таппаймын. Ұйқы жоқ түнде. Соны бітірмесе мен үйде жанды дөрек сөйлеймін, қат сөйлеймін. Соны күйіп пісіп, ана жұмысты бітірген кезде рахат күй көшем, бір үлкен бір тауды бір қопарып тастаған сияқты. Мені сұрайды жұрттар, сіздің ұстазыңыз кім деп. Мен айтар едім, менің ұстаздарым осы Балбалтасының авторлары. Менің негізі өзім стилім, қолтаңбам сол Балбалтастан басталады. Сол қазір мынау мен жасап жатқан Ұлы даланың қақпасы деп аталады. Менің жұмыстарым негізгі тақырыбы сол тарихи тақырыптар, тарихи мүсіндер. Өйткені тарихты біз білмесек, біз келешекті қалай елестетеміз? Қаншайым аман есен босанып, өмірге егіз ұл мен қызды алып келеді. Бұл мұңлық пен зарлық болатын. Мұны көре алмаған ханның әйелдері Шаншар ханның аңға кеткен сәтін пайдаланып, жаңа туылған нәрестелерді қорапқа салып, өзенге ағызып жібереді. Сол мен Сырдарияға келген сайын мен есіме түсіп, қиялдап соны қалай қойсам екен деп, соны бала кезде мен армандаушы едім соны. Жырдастан көп қой мысалы, соның ішінде тек қана қозы көрпеш пен осы мұңызалықтың қана зираты сатылған екен. Бұның өзі шындық, бұл аңызға жатпайды. Яғни болған оқиға. Мен өскен жерімді ол кісілер мекендеген екен. Сол маған өте қиялыма қанат бітіріп, мүмкін соның рух қолданма деп ойлаймын. Сол менің өнерім содан басталып, сол мұңызалықтан. Әлі күнге дейін жалғасып келе жатыр. Тілеуберді екеуміздің мықтылығымыз, біз басқалардай өмірді кітаптан оқып танымадық. Ауылда малдың қиын, жусанның жұпарын иіскеп, жалаңаяқ жантақ басып, құм кешіп, өмірді өмірдің өзінен таныған өнерпаздармыз. Хакимжан Наурызбаев. Жайлап отыр менің қалай ауылды сағындың ба? Қарашаңырағының шешеңіз қан жәрі осы қаламыздың. Сырдариядан өткенде мен анаммен сырласқандай боламын. Ал Байрұқымға келгенде әкемді көргендей боламын. Өйткені әкемнің шешемнің осы аяқ басып жүрген жерлері осы. Осы Байрұқымның жайлауы, көбі өзі еңбектерімді де мен әкемді де анамды да бейнеледім. Осында да бір солдаттың бейнесін жасап, онда әкеммен алғам образым. Өйткені мен әкем соғысқа қатысқан. Сояқтан жарадар болып келді ақсағында бір аяғынан айырылып. Ә,
Ассалаумалейкум, көке, қалай, амансыз ба, қалай, денсауыңыз? Аман есенсіз ба, қалай? Есіңізде ме баяғыда мені, мектеп бітіргенде? Алматыға алып барып, бір ауызымен орысша білмеймін, сол қаланы көрсетіп, оқуға түсіріп мені. 20 күн жаттық қой екен? Иә, сол есіңізде екен ғой бәрі. Мен туған өлкеге барған кезде, Арыс қаласында, вокзалда отырғанда, бір үлкен ақсақал мені көріп, мынау баяғы жалаң аяқ жалаңбас жүрген байырқұм баласы ғой деген сөзі мені құлағым шалып айтқан. Осыдан кейін мен байырқұм баласы атты мүсінді жасадым. Бұл тек қана мен емес, бүкіл қазақтың қара баласы. Ай, шіркім, ең мен бақытты күндерім балалық шағым екен ғой. Соны еске алып, көңілім қобалжып тұр сол. Мынау менің енді балалық шағым өткен байырқұм төбе. Бұл өте тарихи төбе. Мен сол бала кезімде үлкен аталарымыз айтушы еді, осы жерде ханның ордасы болған, сол шатырын құрып, осы Шыңғыс хан әскері жаулаған кезде соның қорғанып, осы мына жердің бәрі қамал болған, қамалдың алды су болған. Бұл төбенің қай жерде шығып қалсаңыз да, қылыштың сынығын, құмыран сынтыр әлі күнге дейін қазбалар шығады. Бұл әрине бұл төбеде зерттелмеген, бұны мына үкімет қолға алып, енді осы отырады екен, осыны қазба жұмыстарын жүргіземіз дегенде, біз осы совет үкіметі тарқап, содан осы қараусыз қалған. Мынау сол дуалдың бір бөлігі, осыны үлкен кісілер, осы аталарымыз айтушы еді, осы дуалды түйенің жүнімен, малдың сүтімен илеп жасаған деп айтушы еді. Қазір мен мықтылығымды, мен далада өскендігім, мен жалаң аяқ жүрдім ғой, табиғаттан нәр алып, өзбекәлі ағамыздың айтқан несі жаны бар, сен негізі оқуға түсіп кеткенде жаңа академияға, сенің қаның бұзылып кеткен еді, сен мына әдет ғұрыптан айырылып қалар едің, мына батысқа еліктеп кетер едің, сен қайта өзің қаймағын сатып алдың деп маған айтушы еді сол кісі. Мен осы балалық шағымда осы Сырдарияның жағасына шомылуға келуші едік. Ылғи осы жағада жатып, осы Сырдарияның саз балшықтарынан неше түрлі мына жануарлардың мүсіндерін жасаушы едім. Менің бір оқиға есіме кетпейді. Сол мысалы құмдағы жағалауға суреттер салып жатқан, сонда мына үлкен кластың балдары келіп маған, мына сырдың арғы бетінде керемет суреттер бар. Сен соны барып көрмейсің ба деп маған. Соны шешінген судан тайынбас деген сияқты мен сол беттедім жүзуді. Ол кезде сырдың ағысы қатты болатындығын, терең болатындығын. Әйтеуір жетуіне жеттім сырдың арғы бетіне. Сөйтсе мені олар алдаған екен. Ол жақта суреттің тас та жоқ. Сонымен қайтып кері қарай жүзген кезде мен шаршап қалдым. Ағысы қатты болды. Сонда мына бұрышта бір қатты иірім болатындығын. Ол иірімге мен ескім талай сиырлар түсіп кетіп батып кеткен. Соған мен қарасам жақындап қаптым. Сол кезде ол жігіттерді қатты қорыққан ау деймін жаңағыдай. Маған сол кезде машинаның баландарын лақтырды. Сол баланға жармасып бір ажалдан қалғанмын. Сырдарияның суына мен бір сүңгімей, мен кетпеймін деп отырмын қазір. Мен енді қазір мынау Қажымқан бабамыздың мұражайында тұрмын. Жас кезде мен әуесқой мүсінші болдым ғой, менде білім болмады. Түркістан қаласында мен сол мектепке бір мәншікті жасап, одан ауылға жандегі солдаттың бейнесін жасап, сөйтіп жүргем ауылға танымал болды. Өкініш көре, бізде осы оңтүстік өңірде ондай оқу орны болмады. Сон Алматыға барып, мен сол көркемөнер училищесіне түстім, мүсін факультетіне. Содан бізді осында мақта қалып келген осы өмірге. Сонда мен мақта теріп жүргізді, осы жердің бірінші хатшысы Рашид Номан кісі маған келіп, айналайын осында Қажымұқанға мұражай салып жатырмыз. Сені естем, жұмыстарын білем, сен осы өмірге белгілі мүсінші кезің деп маған осында тапсырыс берді. Бірақ мен қатты қорықтым оны, қалай жасаймын, менде білім жоқ, енді оқуға түскенмін. Сөйтіп сол жұмыс осы жерде осы Темірлан елді мекенінде басталды. Ассалаумалейкум. Қалайсыз? Қажым атамыздың қара шаңына қош келдіңіз аға. Баяғыда бала кезде 40 жыл бұрын келгем осы жерге.
әкем маған дастархан жайып өсірді, қой сойып, үлкен осы қара шаңырақта. Бәрі есімде. Суреттерін зерттедім мынау. Әр сурет әр түрлі. Оғанда көңілім толмай, содан кейін маған айтты, осында қара шаңырақ бар деді. Қажымұқан жа бабамыздың өзі өнер көрсеткен, өзі тұрған үйі бар деді. Сөйтіп зиратына бардым, оған бардым. Сөйтіп үйінде көрейіште барсам, жаңа Айдархан жатыр екен. Соны көргенде мен Қажымұқанды көргендей болдым. Соны екі-үш рет қарап алдым да, маған сонда шабыт берді да. Сонда сол мүсінді бітіріп, енді өзі менің комиссиям, осы Қажымұқанның көзі көрген болды ақсақалдар. Сонда бір топ ақсақалдар келіп, балам бір жерін сен кетірмепсің деп айттым оған. Ойбай ақсақалдар, айтыңыз қай жері, естіген десем. Сен мына Қажымұқанның құлағын бұтын қылып жасап қойыпсың, негізі ол кісі Саркакпенмен жекпе-жекке шыққан кезде соны тістеп, жұлып, түкіріп тастаған. Сол жағы мен соғаны болды, тура өзің жасапсың деп, содан мен керемет өзімді соны бақытым деп сезініп, жаңағы ана кісілер мені мойындап, одан кейін баласы Айдархан келіп, ол құшақтап жылап, әкемді тірілттім деп. Қажымұқанмен дәмдес болғанымда, оның тұлғасын қалай танысам, балуанның образын мүсін өнерінде Тілеуберді дәл солай айнытпай сомдаған. Дінмұхаммед Қонаев. Диплом жұмысын клоун жасадым. Меткен мен ауылда келдім ғой енді. Так көп келдім ғой. Қалаға келдім мен көрдім бәрі. Қулар да бар екен, залымдар да бар екен. Арен екен ғой, біз клоун екенбіз ғой бәріміз. Бірімізді өсіп алдап, сондай ой қылды мен клоун жасағанмын. Сол кезде сол комиссияның бастығы болып, қарқында наурызлап келді. Жұмысты көпті бәрі қайран қалыпты. Әттең алты деген бағы жоқ, бестен маған жоғары баға қойды ғой. Сөйтіп ол кісі маған айтты, сен деді, өсенбесең осы Алматыда қал деді маған. Мен айттым, қалай барамын, үйім жоқ, күйім жоқ, ойға бару үшін бізде өзі не болды ғой, прописка деген. Ой, мен саған қойып беремін тіркеуге, бәрін жағдай жасам, кел сен жоғалып кетесің ояқа деп қоймай. Ол кісі маған үйіне прописка қой, тіркеуге өзінің семьясы сияқты ғой мені. Сол кезде ол кісімен екеуміз жақсы байланысып кеттік. Ол кезде мен Алматыға бірінші келуім болды, 28-ші Панфишлер паркі. Соның ішіне кіріп келетсем жаяу. Сол Бауыржан ағамыз отыр екен. Сөйтіп, ассалаумағалейкум Бауыржан аға деп амандастым. Аға, сіздің мүсініңізді жасасам қалай болды дедім. А деді, что деді, бестіңіз дедім. Ұстат деді маған бүйтіп бірден. Шагом маршытып, әкелеп бердім маған. Мен зытып кеттім жаңа дейді. Өлген адамдар қояды ғой бес негізі. Сол кісі солай түсінді да, сөйтіп жаңағы қатты ашуланып жаңағыдай сөйтіп мені. Оны не керек, кейін ол кісі өмірден өтіп кетті. Ұзын ашақты бір полк бар. Сол полктың атын Бауыржан Момышұлының атын беріпті. Сонда осында келіп жаңағы баласы келді, Бақытжан ағамыз, Зейнеп апамыз келіп. Мен осында сол Бауыржанды жасадым бүйсін. Өнердің жолында жүріп, түрлі-түрлі мүсіншілерді көрдім. Омыраулы тола орден таққан, атақтары бар, академик профессорлерді көрдім. Бірақ аспартқан таланты жоқ. Талантты бізді жігіттер өте көп мүсіншілер. Бірақ олардың ешқандай атағы ештеңкесі жоқ. Олардың мүсіндерін ешкім елемейді, атағы болмағаннан кейін. Олар жаңағыдай көздеген мақсатына жете алмайды. Өнер үш сатыға бөлінеді. Ең жоғарғы сатысы шығармашылық еңбектері. Оған ешкім тапсырыс бермейді, оған ешкім ақша төлемейді. Ол жүректен шығады, көңілден шығады. Ал енді орта сатысы ол тапсырыспен жасалатын мүсіндер. Төменгі сатысы мынау жол бойында саябақта тұратын мүсіндер. Тапсырыс жасағанда ана кісі қалай айтады, соның айтуымен ол болады. Былай шабытым оянбайды, өзімді қинап солай жасаймын. Тіпті мен бір ғой ескерткіштен, оның заманы кеткен баяғыда. Ол совет одағында болды ғой жаңағы, Ленинді біз анда қойды, мында қойды, сол әлі жалғасып келе жатыр. Сондағы мен тіпті мен қазір қарсымын, қазір батырлар көбейіп кетті, қанша қабанбайлар қойылып жатыр, бір біріне ұқсамайды. Біреу әкесіне, біреу жәкесіне ұқсатып қойып жатыр. Астындағы аттардың бірі араба сүретін аттар, соғымға соятын аттар. Тұрар рысқұлдың өзі ескерткіші осы, оңтүстік жақта 20 шақты бар ескерткіші бар. Ол не деген сұмдық ол. Ал енді мен күләшті мысалы, мен басқа шықпасам, мен өзім ұсқасықтан кетіп қалуым мүмкін, ауытқып. Мен образ деймін де, образ.
мен ол тәтті бір өмір сүрді деп айта алмаймын. Күләш бәсейді оны. Қанша қиыншылық болды. Мен соларды бергім келеді, а бірақ оны қабылдамайды. Мына кім мынау? Сен неге ананы сұлу қылып жасамадың? Ол менің көңіліме қонбайды. Халық деген бізде бір ғой, оны талдап жатпайды ғой ол. Ой, жақсы екен, жақсы екен дейді де, соған халық қолдап кетеді. Ал оның түсінетін адамдар бар ғой жандай, өнер зерттеушілер бар. Олар бізге жүрет күліп жүреді жаңағы халтурашықты мысалы. Бізді кейде халтура жасауға мәжбүрлейді. Қалталы азамат болсын, келеді де ақшасын төлейді де бізге срок береді. Мысалы бір аптада, әйтпесе екі-үш күнде бітір дейді. Мынау мен жасап атқан жұмыстарым бәрі, бұл мынау жүректен, көңілден шыққан жұмыстар, бұған ешкім ақша төлемейді. Оған өзім ақша шығарамын мен, осыны өмірге алып келу үшін. Сонда мен сол халтура жасауға мен мәжбүр болам, өйткені мына жұмысқа ақша салу керек қой. Бір жұмысты жақсы бітіру үшін ең аз дегенде бір ай уақыт керек. Сонда амалсыздан барамыз сондайға тірлікке. Өйткені жан бағу керек, бала шаға асырау керек. Кеңес одағы кезінде құдайымызды ұмытып кеттік қой біз. Ұлы Ленин деп өстік қой енді. Күн көрсем деп өзіміздің батырларымыздың бәрін біз жасырып, сол кезде біз тек қана Лениннің ескерткішін жасайтын тұғымыз. Сонда біз соған жанымызды бақтық. Совет үкіметі тарқаған кезде мен жұмыссыз отырып қалдым, не істеймін енді? Ленин заманы бітті, енді кім жасаймын деп. Сол кезде бір маған бір шенеунік келіп тапсырыс берді жаңағы. Сол кезде мен әлі не ұстап көрмегенмін, теңге. Бірақ доллардың шығып жатқан кезі, сонда ана мен ол кісінің бюстін үш күнде бітірдім. Өйткені маған ақша қажет болды, өзім ашпын. Келді да бүйтіп барды. Ал енді гонорарыңызды айтыңыз деді. Сонда мен $1000 тілім бұралып зорға айттым. Ол басын изетті, қасындағы көміршіні айтты, мына мүсіншінің гонорарын беріңдер деді. Сөйтіп $1000 мен алдым, ол кісілер кетті. Ал енді бізде ұйқы жоқ жағдай, жеңілшең екен, біз ана олай санаймыз, былай санаймыз. Кейін бір 5 жыл өткеннен кейін бір жерде бір жігітпен бір жолығып қалып, бір неде отырсам, кафеде менімен амандасып, сөйтіп мен кім боласың десем, осындай сол кісінің водителі. Мен рөлде келе жатқанмын, сол кезде ана кісі айтты, анау скульпторға мүсіншіге бір $15,000 берсем қалай болады деп. Сөйтсе ана қасында көмекшісі айтты, советнигі, аға бір аузын байқайық деп. Содан әлде сол ішім ашиды соған, осы күнге дейін соған аттың ай нем барса $1000 айтып деп. Тілеуберді екеуміздің ұқсастығымыз, біз самородықпыз, Шәмші қалдаяқ. Өмір деген қызық қой. Кейде көңілдегі ойлаған мүсіндерің сәті шыққанда қуанасың, шаттанасың. Ал енді сәтсіз шықса, керісінше мұңаясың. Осындай сәттерде уақытша сын екенін қолымдағы жүзікті көрсеткенде ұғынамын. Ол жүзіктің бетінде о дүниенің бейнесі бейнеленген. Қара түнек, оның үстінде біздің бабаларымыздың аттардың тұяғының іздері қалған. Ал оның оң жақ, сол жағында самұрық құс бейнеленген. Ол біздің ұшқан рухымыздың белгісі. Осы жүзікке қараған сайын тәубе етемін. Біз кейде көкірегімізге мақтанамыз, мен деп. Негізінде жаман еркекті де жақсы қылатын, жақсы еркекті жаман қылатын бәрі сол әйелге байланысты. Біз қанша тарыққан кездеріміз болды, қанша квартирада жүрдік. Бір күн шығарып жібереді, көңілінен шықпай қалсақ, басқа іздеп, мен мүсіндерін қолтықтап, талай сондай уақыттар өтті. Алматыда 13 жыл жүрдім мен әр үйде. Келіншегім, ол енді үйде ойласа, мен шеберхана ойлаймын. Әйтеуір түбімен жеңдім де, әйтеуір шеберхана алдық. Сөйтіп сол шеберханада мен жұмыстар жасап, содан бір қомақты қаражат түсіп, үйді алдық. Бірақ мен бірінші шеберхананы алдым. Оның үйімен жұмысы болған жоқ. Мысалы, бала шаға, менімен, ол өзінің жұмысыман болды. Сол жұмыстарман командировкаға, сапарға кетіп қалады, қояды, әр ескерткішті ашады. Өнер адамның жары болу үшін кейде психолог болуың керек. Өйткені өзіңізді сабырға шақырып отырмасаңыз, олар ортада жүргесін, әр жұмысы ашық асын, кезде
әдемілікті, андай жақсылықты көргесін, сұрттан әдемі келіншектерді жақсы көреді, оған келіп сөйлескісі келеді, жас кезде тіптен деп айтуға болады. Мен сол кездерде ақындардың өлеңін тауып алып, Зайда Елғондинова сияқты кісілердің махаббат туралы, өздерінің жарына деген, оларда қызғанғанда өздерін қалай, басқа келіншекке кетіп қалғанда жолдастар қалай өздерін басқанына мен тәрбиелік не алдым. Мен өлеңдер оқып-оқып, ішімдегіні шығарып тастайтын едім. Сосын барып жеңілдеп қалатындығым. Ал кей кезде жолдасым сапарға кеткенде, мен өкіріп-өкіріп, жылап-жылап жеңілдеп алатынмын. Мен енді пендемін ғой, мен көп қателесемін. Мен еш уақытта өзімді мен былай мен мықты мүсіншімін деп, әйтпесе мен мықты мен адамын деп мен еш уақытта айта алмаймын. Мына мүсінші болу, шебер болу оңай екен, а бірақ мәдениетті болу өте қиын екен деп. Мына өнерге келгенде өте көп қиыншылықтар болады. Жаңа оның ішінде көремаушылық, адамды құлату, сөйтсем оның бір уақытша тілгілеген. Қыздар деген өте ата-анаға сонда жаны ашы, сонда керемет болады екен. Оны өзім көріп жүрмін. Үйіңде таптаза, тамағында дайын, кіріңде бәрі жуулы. Енді қыздарым өзім жолымды қуып, міне біреуі академияны бітіріп, академияда сабақ берді, екінші міне құдағыласа диплом орғалып жатыр. Өзім жолымды қуды. Қыздарыммен бірге мен бірігіп мүсіндер жасап жатырмын. Үш қызым бар екен, мен өкінбеймін, қайта қуанамын. Ұлым аман болсын, енді бір ұлымыз бар қазір Астанада. Мен өзім бірінші жеңгелерін қыз туған кезде жарайды деп ойлағанмын, мен келесі ұлы болам деп. Ол келесі қыз болды. Одан кейін үшіншісі болды қыз. Роддомға бармай қойғанмын ренжіп. Сен қыз туып берсең, маған қашан мұрагер туып бересің деп. Ал енді қазір ойлап қарасам, мен рахатты қыздардан көріп отырмын. Ал балам бүйтіп ойламайды менің. Мүмкін өзім сияқты, менде бүйтіп айтқан себебім, мен өзім анама бір орамал алып бермеппін. Сонымен қатты осы уақытқа дейін өкінемін, күйінемін. Мен өз есімді әкімді, мен қамшымен бүйтіп сарт кезіп бір ұратын аламын. Сөйтсем өте ол бір мектеп екен де. Баланы сипалау, сүю, еркелету менің ондай мен табиғатымнан емес те. Мен қайта ұрысып баланы сөйтіп тәрбиелеймін. Бірақ ұрысқанда мен ол тапқақтап ұру емес. Сөзбен қаттыға айтып, мен кейде барамын бір үйлерге де. Баласын сол сипалап, ана ол мысық сияқты кіріп алдына кіріп жатады. Ер жігіт қой өсіп келе жатқан. Сонда мен түсінбеймін оны. Сүю деген қазақтың бір менталитеті жоқ мысалы. Мен еш уақытта мен әйеліме гүл сыйлаған пенде емеспін. Мен гүлдің өсіп тұрғанын жақсы көремін. Оны жұлып, оны сыйлайсың, ол ертең ол қоқысқа тастайды. Тілеуберді Бинашев, Кәкімжан Наурызбаевтың, Әбілхан Қастеевтің ізін басушы, олардың дәстүрін жаңаша іздену арқылы ілгері алып барушы айтулы өнер шебері Дулат Исабеков. Енді мен енді 40 жыл жасаған жаңа мүсіндерім несі ғой бәрі. Соны қайда ойландым, әрі ойландым, бері ойландым, сөйтіп болды. Осы мұражайды салдым. Бір жағынан галерея деп айтса да болады. Мына осы жерден соны кейде көршілерім айтады маған. Оны ешкім кірмейді, ешкім келмейді. Одан әйтеп бір сауна ашпайсыз ба, әйтпесе бір сырахана ашпайсыз ба деп қояды көршілерім. Қазір нарық заманы ғой. Бірақ мен мына іштен шыққан сияқты ғой, мүсіндер бала сияқты іштен шыққан. Соны қимаймын. Ол енді жұмыстарды ол қарапайым адам көбі соны түсіне білмейді. Ол жұмыстардың ол жылтырақ жұмыстар емес те, бір арзан қолан базары барып сататын ондай жұмыстар емес. Оның әрқайсының өзінің өмірі бар. Оны сыртынан бүйтіп қарасаңыз бәрі қарапайым, сізге көрінеді көзіңізге. Ал бетеп оны толғанып бүйтіп қарайтын болсаңыз,
оның ішінің бәрі жатқан тарих. Мен екінші бір хоббиім тарихи жәдігерлерді жинау. Мен осы бұрышты Асанәлі Әшімовке арнаған. Сондағы ол кісінің мына ойнаған мынау не деді, қия дейді, неде тұрған. Одан мынау мына Садағы, Қыз Жібекте, Қожықөрпес Баян Сұлу фильмінде пайдаланған. Сол сияқты мына мүштіктері. Мынаны кім Шәкен Айманов сыйлаған деп айтады ол кісі. Соның несі? Мынаны Вахтанды Кикабидзе сыйлаған деп айтатындығын. Ал енді мен осы недегі Алматыда біз күләшті қойдық қой, күләштің ескерткішін. Сонда маған осы күләш апамыздың қыздары келді, осыны музейге де маған берді. Сол кісінің ұстаған несі екен, сұңғысы, мынау жаңа опалары, айналары. Тәуір мүсінші болу үшін ұлтжанды болу керек. Яғни әдет құрыпты, тұрмыс салтты беске білу керек. Егер тұрмыс салттан жұрдай болсаң, әдет құрыпты білмесең, құрап қалған аға сияқтысың. Неткен мұңды, неткен ауыр тағдыры, қаратастан сезілмейді таң нұры, қара түнек қара ұры мал жамылып қара қайғы қамықтырған бар жыры, қара бұлт үйіріліп басына, ауырлығын танытып тұр асыла, суық тастан сыр іздеген мүсінші ойға батты бар балып қасына, таста үн. Бұл да сөзшең емес-ті, бірін бір іштей қайыра бегесті, ішке бүккен сырын тастың ашпаққа сертін берді, білмеді оны тек ешкім. Содан бері жылу шашып жұртына, қара таста көнді адамның ырқына, ар жағында тұрды үнсіз мүсінші, бар өмірін сарп еткен сарқыла.